Құрметті студенттер, мен Жаханжан Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледждің география пәнінің оқытушысы Сапиев Біржан Кәрімұлы боламын. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы қазіргі картографиялық әдістер, географиялық деректер базасы. Енді біздің бүгінгі сабағымыздың негізгі оқу мақсаты практикалық жұмыс болғаннан кейін зерттеу тақырыбына сәйкес картография әдістерін қолдану. Топографиялық тақырыптық карталарды оқу, олардың көмегімен географиялық нысандар мен аумақтардың орналасқан жерін, сандық және сапалық көрсеткіштерін анықтау, олардың сипаттамасын беру. Енді ойланып көрелік, біз 5-ші сыныптан бері қарай географияда не өттік? Міне, теңіз бар, жүзуге болмайды, жолдар бар, жүруге болмайды, жер бар, жыртуға болмайды. Бұл не? Әрине, бұл карта. Енді карта туралы біз ойымызды ортаға салып көрейік. Және картография ғылымы дегеніміз не? Бұл туралы біздер 7-ші сыныптардан өте жақсы таныспыз. Картография географиялық карталар, оларды жасау және пайдалану туралы ғылым. Ол табиғат немесе қоғам, адамның өзара байланысы, шаруашылық және мынау әлеуметтік мәселелерін шешуде қазіргі таңда үлкен септігін тигізіп отырған нысандар. Еске түсіріп көрейік. Картаның жалпы жаңағы пайда болуының өзі, бұл бізге дейінгі, мынау біздің ғасыр 3-ші ғасырға дейін Эратосфенің алғашқы картасы. Ол өзінің мынау география кітабында географиялық бойлық, географиялық ендік деген алғашқы терминдер, яғни қазіргі біздер білетін меридиандар мен параллельдерді жаңағы ойлап ашқан екен. Екінші карта бұл Клавдий Птолемейдің картасы. Ол жаңағы картографиялық проекцияны ойлатады. Картография проекция бұл математикалық ғылымға сүйене отырып жасалатын жаңағы карта. Енді үшіншісі бұл 16-шы ғасырдағы Меркатордың картасы. Меркатор атластың атасы болып есептелінеді. Мына картаға кішкене зер салып қарайық. Ұлы жиһанкез Марко Полоның 1271-1295 жылдар алған Ұлы Жібек жолында жол картасында біздің Батыс Қазақстандағы Сарайшық қаласы көрсетілген. Яғни жиһанкездердің өзінің жүрген, тұрған, жаңа сауда саттық жасаған жолдарындағы карталары мынау. Енді картографияда елеулі үлес қосқан ғалымдарға тоқталатын болса, бұның ішінде ең бірінші әрине біз мынау Уәлихановты айтпай кете алмаймыз. Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов бұл Қашқар сапарында алты шаһардың, яғни Қытайдың Нанлу провинциясының шығыстағы алты қаласын жайы атты еңбегінде алғашқы картографиялық сызбаларды әкелген екен, яғни қазақ ұлы. Енді Николай Николаевич Баранский бұл карта географияның екінші тілі деп атаған, әрі осы картаға ерекше мән берген үлкен ғалым болып есептелінеді. Ал Константин Алексеевич Саличев бұл мынау картография ғылымы, немесе картамен жұмыс жасау әдістерін өмірде үлкен мазмұнда жаңағы ғылым есебінде өмірге әкелген ғалым екен. Енді картография әдісі картаны пайдалану тәсілдеріне тоқталып өтейік. Біріншіден картаны көзбен талдау, көз мөлшерімен бағалау, яғни құбылыстарды немесе олардың арасында заңды байланыстарды орналастыру әдістері. Екіншісі, картаметриялық әдісте картаны арақашықты, ауданды өлшеу. Үшінші, картографиялық географиялық талдау, әртүрлі кеңістікте экономикалық кескін құрастырғанда қолданылады екен. Картаны статистикалық талдау әртүрлі құбылысты, олардың байланысын зерттеуге мүмкіндік береді. Картаны түрлендіру көмегімен кез келген демографиялық экономикалық құбылысты жақсы көрсету үшін де қолданылады екен. Картаны математикалық талдау қазіргі кезде ерекше маңызға ие. Карта математикалығымен түсінумен тығыз байланысты. Ал қазіргі заманда картаны автоматты талдау аппараты талдауға өте зор мүмкіндік беретін қазір электронды карталарда бар екен өмірде. Енді картаметриялық әдістер. Бұл әдістер көбіне көп мынау практикалық жұмыстарымызда қолданамыз. Ұзынды, қашықтық жаңағы немесе ауданды өлшеу мақсаттарында қолданылады. Екінші, мынау морфометриялық көрсеткіштер дейді. Яғни
жер бедері немесе судың тереңдігі сияқты. Е болмаса, ауа райындағы құбылыстар, температура, осылардың барлығын зерттеуде морфометриялық көрсеткіштер басшылыққа алынады. Мысалға, мынау төбенің биіктігі. Бұл төбені биіктігін қосатын жаңағы биіктігі бірдей сызықтар. Бұлар жаңа горизонталдар деп аталады. Горизонталдар арқылы біздер биіктік мөлшерін анықтаймыз. Кез келген географиялық нысанның. Ендеше біз осы практикалық жұмысымызға көшелік. Картаметриялық әдістер негізінен ұзындықты, қашықтықты жаңағы өлшеуде немесе белгілі бір географиялық нысанның ауданын өлшеуде пайдаланылады. Соның ішінде біз бірінші жаңағы практикалық жұмысымызда аудан өлшемін өлшеп қараймыз қазір. Аудан өлшемі сіздерге белгілі математикада, яғни S ауданы так A квадрат көбейтілген N. Бұл жерде S ауданы өлшер, одан соң A квадрат дегеніміз берілген жаңағы шаршының ішіндегі ауданның шамасы. N бізге алатын жаңағы квадраттардың саны болып есептелінеді. Осылардың көбейтіндісінен біз кез келген географиялық нысанның ауданын таба аламыз. Ендеше біз палеткаға көшейік. Мысалы, ең кіші мына жерде біздерде қазір мына Мадагаскар аралын алып көрейік. Қанша жаңағы шаршыға тең екен? Ең бірінші палетка әдісінде толық шаршыларды есептеп аламыз. Толық шаршы. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Төрт толық шаршы бар. Енді жаңағы жанама шаршыларды, яғни толық емес. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. Яғни төрт толық шаршы, он, төрт толық шаршы бал, қосылған он. Яғни біз жартылай он шаршыны толық екке бөлеміз, яғни біздерде бесеу болады. Бесеу тең болады, он. Енді осы картының масштабына сай, бір бөлінге 25 миллион, яғни бір квадрат сантиметрде 25 мың жаңағы сантиметр бар деген сөз. Енді осының көбейтіндісі жаңағы 25 мың көбейту бізде 10 барлық шаршының саны жаңағы. Оны математикалық тұрғыда қазір есептеп шығарамыз. Яғни бұл 225 мың километр квадрат болды. Яғни Мадагаскар аралының жалпы ауданы 225 мың километр болды. Енді келесі біз жаңағы практикалық жұмысымызға көшейік. Біз қашықтықты өлшеуді жаңағы өлшегіш циркуль және сызғыштың көмегімен де өлшей беруіміз керек. Мынау біздің алдымызда тұрған Орал қаласы аймағындағы жер, жаңа ауыл шаруашылығы жерлерінің картасы болып есептелінеді. Енді қазір қарайық, мына жерден біз Орал қаласының өзін таптық. Одан соң мына жерде жанында Жылаев ауылдық кенті. Міне осы екеуінің арасындағы ара қашықтықты біз өлшегіш циркульмен өлшедік. Енді оны мынау сызғышқа қойып көрейік. Яғни 9,5 сантиметр болып тұр. Енді масштабты бізде 1 сантиметрді 1 километр болатын болса, онда 9,5 километр деген сөз. Яғни Орал мен Жылаев поселкесінің арасы жаңағы 9,5 шақырым деген сөз. Енді карталарда жаңағы шекаралар, шекара сызықтар, өзендер, осылардың барлығының қашықтығын, ұзындығын өлшеуде курвиметр деген құрал қолданылады. Ал курвиметр болмаған жағдайда қарапайым жіптің өзін біздер қолдануымызға болады екен. Мысалға, мына жерде Орал қаласының жанындағы Меловие Горки поселкесінің қасынан Жайық өзенінің біздер жаңағы жалпы жаңа ұзындығын өлшейміз. Круглозерный поселкесіне дейін. Так, өлшеген жаңағы жіптегі ұзындықты тағы да біздер мынау сызғышқа салып көреміз. 11. Яғни 11 сантиметр. 11 километр арақашықта мынау өзеннің жалпы ұзындығы Меловие Горкидан Круглозерныйге. Яғни мынау жаңағы ирек, иірім сызықтар осыларды өлшеуде қарапайым жіптің өзін қолдануға болады екен. Картаметриялық әдістерде
Мына қарапайым біздің қолда бар сызғыш, жаңағы немесе өлшегіш циркуль, транспортир қолданылады. Е болмаса картадағы шекараларды, өзеннің ұзындықтарын, тағы басқа иірімді сызықтарды өлшеу үшін курвиметр деген құрал қолданылады. Курвиметр көбіне-көп әскери мақсаттарда да қолданылатындығын біздер білеміз. Одан соң мынау картада географиялық нысандардың, әсіресе топографиялық карталарда, мейлі ол үлкен ірі масштаб болсын, немесе ұсақ масштабты карталардың өзінде кез келген географиялық нысанның ауданын табуда палеткада қолданылады. Ал енді дұрыс емес фигуралардың ауданын өлшеу үшін планиметр деген құрал қолданамыз. Енді мына картографиялық әдістердің ішінде, соның ішінде морфометриялық көрсеткіштерге де біз баса назар аударып кетуге тиістіміз. Себебі жер бедері әркелкі, биік немесе ойыс, төмен деген сөз. Біз географияда білеміз, бұл рельефке қатысты мәселелер. Ал төбенің биіктігін өлшеу барысында мынау биіктігі бірдей сызықтарды, яғни горизонталдар екенін білеміз, сол горизонталдар арқылы төбенің биіктігін есептеп шығаруға болады екен. Е болмаса кез келген жаңағы жер шары нүктесіндегі температурасы бірдей сызықтарды, жаңағы температурасы бірдей жерлерді қосатын сызықты изотермалар деп атайды. Бұл сіздерге төменгі жаңағы сыныптарда география курсынан белгілі. Қазіргі таңда біз жаңа картометриялық әдістер мен практикалық жұмыстарды өткіздік. Енді мынау заманауи технологияда электронды карталармен де жұмыс жасалынады. Бұл өте ыңғайлы, әрі жеңіл, әрі тез жүзеге асатын үрдіс болып есептелінеді. Электронды карталар негізінен түрлі деңгейдегі бағдарламалар, техникалық құралдар, шартты белгілер жүйесінен тұрады. Одан соң содан алынған ақпараттар жетілдіріліп, одан жергілікті жердің картасы, әуе ғарыштық түсірілімдер, е болмаса анықтамалық видеоматериалдар жаңағы пайда болады екен. Бұның артықшылығы кез келген уақытта сол бойда электрондық карталарды қолданып, е болмаса қажетті жаңағы түзетулерді енгізуге мүмкіндік болады екен. Енді біз жаңағы топтық жұмысқа көшейік. Ойша топқа болдық біздер, жаңағы азимут тобы, ареал тобы және компас тобы деп. Яғни сіздерге тапсырма. Бірінші азимут тобында циркуль сызғышты пайдалана отырып, Алматы және Нұр-Сұлтан қалалары арасындағы ара қашықтықты есептеп шығару. Ареал тобында Қазақстан жеріндегі электронды картаға шолу жасап, қандай ақпарат алуға болатындығын жаңағы сипаттау керек. Ол үшін біздерде, мысалы, қазіргі таңда әлемде қолданылып жүрген мынау GPS немесе GLONASS жаңағы жер серіктерінен берілетін мәліметтерді толық пайдалануға мүмкіншілігіміз бар. Енді үшінші компас тобына берілетін тапсырма палетканың көмегімен Қазақстанның орталығындағы Балқаш көлінің ауданын есептеп шығару. Бұл сіздерге мен жаңа түсіндіріп өттім. Мына жаңағы картометриялық әдістерде сіздер оны оңай игерді, меңгерді деп ойлайын. Енді географиялық деректер компоненттері дейді. Географиялық деректер табиғи немесе жасанды жолмен құрылған нысандардың, олардың жердегі шекараларының географиялық орнына және қасиеттеріне қатысты ақпараттарды қамтиды. Мысалға, біз кез келген сабағымызда мынау географиялық нысанның географиялық орнына, оның жалпы қасиеттеріне, кеңістікте қарым-қатынасына және уақытқа сипаттама беретіндігіміз белгілі. Осылардың барлығы кешенді түрде географиялық деректер компоненттерін жаңағы оған бастама болады екен. Енді географиялық нысандарға сандық және сапалық сипаттама беру дейді. Өлшенетін көлемдердің терминдерінде берілетін сандық деректер болады және географиялық нысанның саны мен көрсетуге болмайтын ерекшелігіне байланысты сапалық жаңағы деректер болады. Сандық көрсеткіштерге бізге белгілі, мысалға ендік бойынша немесе бойлық бойынша кез келген географиялық нысанның қала болсын, е болмаса ауыл болсын, кез келген географиялық нысанның өзінің жаңағы координаттарын табу. Міне осының өзі көбіне-көп картографиялық проекцияларда дәлме-дәлдікпен беріледі. Ал енді сапалық көрсеткіштер дегеніміз
Bu kartada sizler bilesizler, erikşe jañağı tüs ädistermen berildi. Ya olmasa jañağı belgili bir audanın özinin jañağı temperaturasına baylanıstı kez kelgen yerdegi misalga ıstık, suuktık jañağı ya osının barlığına qatıstı sapalı körsetkiçterdi qamtıydı eken. Endi geografiyalık deliktirdi öñdeu jäne taldau prosesleri. Bular жиналған мана біз айттық, ақпарат деректері негізі кестеме мәтіннен және графикалық материалдардан тұрады. Оған біздер ең бірінші өзімізге қатысты географиялық нысанның жаңағы тізімдерін, оларды конспектілеп немесе рефератта тезистеп жаңағы пікірлеп жүйеге келтіреміз. Ол бұл материалды тасымалшы тиянақталып жаңағы ой пікірлер қосылады, яғни ол арнайы жолмен өңделеді. Енді графикалық материалдарда бұл сызықтар, геометриялық пішіндер, суреттер, географиялық картасыздардың көмегімен шартты бейнелеулер жүзеге асырылады. Ал енді осының барлығын біздер жаңағы компьютерде Excel жаңағы бағдарламасына салып, кез келген диаграмманы құрастыруға болады. Ол үшін біз өзімізге қажетті шартты жаңағы нысанның берілімін аламыз. Сол берілімдер бойынша Excel жаңағы бағдарламасында диаграммаларды оп-оңай құрастыруға болады. Мысалға Excel бағдарламасын ашып, одан соң біздер мысал ретінде дүниежүзінде жеміс-жидек өндіру бойынша үш елді салыстырмақшымыз. Қытай, Өзбекстан және Қазақстан. Осы әуелі біздер өзімізге керекті жаңағы берілімді тереміз. Жеміс-жидектер өндіру деп тақырыбын қоямыз. Одан соң елдерді енгіземіз. Қытай, Өзбекстан, Қазақстан. Осының ішінде Қытай өзінің жаңа экономикалық әлеуеті бойынша 50% көрсеткішті жалпы алады. Өзбекстан 30% және Қазақстан 20%. Осы берілімді аламыз да жаңағы компьютердегі мынау Excel бағдарламасын таңдап аламыз. Excel бағдарламасын ашқаннан кейін диаграмма шебері бастырмасына барамыз. Диаграмма шебері бастырмасынан соң өзіміздің қажетті мәліметтерімізді, мысалға, жеміс-жидек өндіру бойынша үш елді алып көрейік. Қытай, Өзбекстан және Қазақстан. Осы үшеуінің әлемдік жеміс-жидек өндірісіндегі жаңағы алар үлесін пайыздап есептейміз. Яғни Қытайға 50% берейік. Өзбекстанға 30% дейік, және Қазақстанға 20% дейік. Осы берілімді аламыз да, одан соң жаңағы диаграмма шеберіне барып қоямыз. Одан соң әрі қарай деген батырманы бастыратын болсақ, бізге қажетті мына диаграмма шығады. Міне, алдарыңызда жеміс-жидек өндіру бойынша жаңағы тік диаграммамен көрсетілді. Бұл Excel бағдарламасында ақпарат өңдеудің немесе диаграммалар құрудың жаңағы ерекшелігі кез келген уақытта берілетін берілген шаманы өзгертуге, түзетуге бұл автоматты түрде жүзеге асатын процесс болып есептелінеді. Ендіше бүгінгі сабағымыз бойынша біздер ойымызды тұжырымдап көрейік. Бірінші экономикалық, физикалық, географиялық зерттеулерде қандай картография әдістерді қолдануға болады екен? Екіншіден, географияны оқулысыз оқып үйрену қиын, ал картасы тіпті мүмкін емес деген Ируша Гальскінің пікіріне талдау жасап көреміз. Географиялық нысандарға сандық және сапалық сипаттама беруде басты айырмашылық неде екен? Бұны біздер жаңа сабағымызда толықтай түсіндіріп өттік. Енді бүгінгі сабағымыз қандай пәндермен байланысты болды? Егер де қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабағымызды студенттер картографиялық әдістер бұл қоғамда, адам өмірінде барлық жаңағы әлеуметтік мақсаттарда ерекше маңызға ие. Сол себепті картографияны танып білу, онымен, яғни картамен жұмыс жасай білу бұл біздің болашағымыздың ісі болып есептелінеді. Себебі мемлекеттегі барлық құрылыста, жоспарлауда, болмаса кез келген мақсатта жаңағы кез келген табиғат байлықтарын игеруде, болмаса экономикалық мақсатта белгілі бір
аудандастыру, аудандарды куруу, жүйелеудүн барлыгы да осы картографияга байланыштуу экендигин биздер жаңагы билдик жана анын маңызын эч убакта да унутпайбыз деп мен ойлойм. Эндиши үйгө тапшырма берейин. Биринчи тапшырма: өлшөөч циркуль, курвиметр, сызгыч жана колдо бар куралдар менен карашыкты өлчөө тасилдери тууралуу айтасыздар. Экинчи: электрондук карталардан дәстүрлүк карталардан кандай басты айырмашылыктары бар экендигин изденип биздер табуубуз керек. Үчүнчү: информатиканы алган билимиңе жана мәтинге сүйөнүп, Excel багдарламасы көмөгү менен диаграмманы бир нече өзүң ойлаган ойша түрүн куруп келүүгө мен тапшырма беремин. Sağ olunuzlar.